Сочиесін жаңғырту маңызды проблема. Кеңейтілген отырыста мемлекет башысы саланы дамытудың негізгі бағыттарын атады. Важнейший вопрос обновления судебной системы. Мы уже приняли меры, в том числе законодательного характера. В суды призываются новые кадры, специалисты в различных отраслях права, в том числе из корпоративного сектора. На этой основе уже сформирована новая судебная коллегия Верховного суда по административным делам. Думаю, что приток сильных корпоративных юристов и адвокатов в судейскую профессию, в том числе в регионах, существенно повысит качество защиты интересов инвесторов и бизнесменов. Все возможности к приему новых кадров в судебную систему сегодня имеются. Прошу Высший судебный совет и Верховный суд значительно активизировать работу по обновлению судейского корпуса. Облыстық соттың статистикасын сүйінсек, соңғы 3-4 жылда кадрлар тапшы. Аймақтық сотпен қатар аудандық сотта да бос орындар бар. Дефицит кадров на сегодняшний день имеется. Судьялар қатарына ең жоғары білікті, лайықты, әдепті, адал және тәжірибелі адамдарды іріктеу мақсатында жұмыстар атқарылып жатыр. Бұл үшін іріктеу процедурасы айтарлықтай қатал. Бұл жайғана тәжірибеден өтуді қажет етпейді. Таңдау бірнеше кезеңде өтеді. Заңды білу бойынша емтихандарды тапсыруда қосалғанда, адам моральдық тұрғыдан дайын болуы және тиісті жұмыс тәжірибесі болуы керек. Облыс судьяларының орташа жасы 35-40 жас, тағылымдама бір жылға созылады. Тәжірибелі тәлімгерлер кандидаттармен әдістемелік және ұйымдастырушылық қолдау көрсету үшін жұмыс істейді. Жансұлу Женқұл, Айгерім Бегенова, Көкше ақпарат.